Махамбет ауданда сенбілік өтті. Бұл жолы елді мекендерді көгалдандыру жұмыстары қолға алынды. Махамбет ауылындағы жасыл желек сонау 70-ші жылдары отырғызылған. Қазір жасыл белдеудің ағаштары сиреген. Осыған байланысты ауданда күздің соңына дейін 12 мың қара ағаш көшеті отырғызылады деп күтілуде. Біз тұрған учаскеде қазір 500 түптал отырғызылды. Әрбір мекемелерге бекітіліп берілген бұл учаскелер. Енді басқа да жерлерде талай көп жұмыстар жүргізіліп жатыр. Болашақта тұрақты суғарылатын болады. Тұрмыстық жауапкершілігі шектеулі серіктестігі осы көгалдарымен айналысуға да өз жауапкершілігіне алып отыр. Енді жасыл желек жанға сая дегендей болашақта осы Махамбеттің бір экологиялық таза аймақ болып есептеледі бұрыннан. Сондықтан мынау сол ауылдың тазалығын экологиясын жақсарту мақсатында аудан әкімінің бастамасымен осындай жұмыстар қолға алынып жатыр. Осы маман агрономдардың айтуынша осы күзде отырылған теректер біраз уақытқа дейін тамырланып көктемде әрі қарай тамырланып кетуіне жақсы септігі тигізеді дейді. Тазалық айлығы кезінде учаскелік полицейлердің және аудандық тұтынушылар құқықтарын қорғау басқарамасы мамандарының қатысуымен тексерулерді ұйымдастырылып келеді. Тексеру кезінде 13 адамға әкімшілік хаттамалар толтырылып, 85 адамға ескерту берілген. Ендірліктерде Жеңіс және Көктем саябағында бір күндік ағаш отырғызу акциясын ұйымдастырды. Мақсат жастарды табиғатты аялауға баулып, патриоттық рухта тәрбиелеу, туған жерді қастерлеуді үйрету. Шараға аудан әкімі, барлық мемлекеттік мекеме ұжымдары, мемлекеттік қызметкерлер және жастар ұйымдары, студенттер мен аудан тұрғындары белсене қатысты. Алдымен аудан әкімі Серік Арыстан саябақтың жағдайын бақылап, өзі бастап тал отырғызды. Бүгінгі мына Индер кентіндегі болып жатқан сенбілікке барлық бөлім аудан көлеміндегі барлық бөлімдер басқармалар қатысып жатқан жағдай бар. Осы саябаққа 550 тал әкелініп қазір егілуде. Атадан мал қалғанша тал қалсын деген болашақ ұрпағымыздың өсіп жетілуіне, болашақ осы жастардың осы жерде демалуына жағдай болсын деген жұмыстар жүргізіліп жатыр қазіргі таңда. Болашақта осы жер көркейіп, мына Көктем мөлтек ауданындағы саябақтың елге, е болмаса осы келетін қонақтарға жағдай болып, осылардың халықтың көруіне жақсылық болсын деп тілек етеміз.